Такси, қоғамдық көліктерде, тіпті ұзақ сапарға шығарда құлақ қап жолаушының жол сергіне айналады. Әсем әннің әуенін дербес құрылға арқылы тыңдау сәнге айналған, бірақ құлазған көңілін көтеруді мақсат еткен азамат бұл құралдың есту мүшесіне қаншалықты зиян келтіретінін болжай алмайды. Білсе де денсаулық жағдайына алаңдамайды, ал отоларинголог дәрігерлер құлақ қаптан қауіп бар дейді. Сала өкілдері мен тұрғындардың пікірін тыңдап қайтқан әріптесім Майым Сүлейменова тақырыпты қатады. Ақпараттық технологияның дәуірі жүріп тұрған шақта, жаста жасамыста ялы телефонға тәуелді. Соңғы уақытта байланыс құралының жанына құлаққаптар сирк болып қосылды. Дүкен сөрелерінде сапасы брендіне байланысты түр-түрі бар. Қазіргі күні дыбыстық сигналдарды дербес тыңдау құралына жастар тым әуес, алайда көздің құртына айналған құлаққап жас буынның денсаулығына кері әсерін тигізуде. Әсіресе есту мүшесіне зақым келеді. Дәрігер Руслан Саханов қабылдауға келген науқастарға құлаққаптың зияны туралы жиі айтады. Біздің міндетіміз маман ретінде кеңес беріп, аурудың алдын алу, нәтиже шығару науқастың өзіне байланысты дейді аққалатты. Наушникті көп қолданғаннан наружный слуховой проход дейді, сол раздражение береді, соған әсер етіп, әртүрлі отиттер болады. Наружный отит, экзематозный отит. Сосын серный пробка деген болады, сол құлықтың болуына әсер етеді. Дәрігердің айтпағы құлаққаптың даусын күшейтіп, оны ұзақ уақыт пайдалану, кереңдікке шалдықтыруы мүмкін. Құрылғының қызығына түскен науқас есту мүшесінде ақау барын сезбей қалатын көрінеді. Қазіргі күні маусымдық шомылу науқанында құлақ ауруына шағым айтушылар көбейген. Десе де олардың бірде-бірі кеселдің құлаққаптан пайда болғанын ұққысы келмейді. Құлаққаптар бірнеше функцияны атқаратыны белгілі. Ән тыңдап, немесе телефон қоңырауына жауап беруге болады. Алайда сала өкілдерінің айтуынша, құлаққаптарды қолданудың режимі бір сағаттан аспауы керек. Бұл орайда қала тұрғындары белгіленген уақытты сақтап жүрме. Наушник сияқты нәрселерді көп қолданбаймын. Ондай қолданған күннің өзінде мен ауырып, ондай сезім болмапты менде. Неше сағат қолданасыз? Максимум жарты сағат, одан артық қолданамын. Құлаққапты жиі қолданамын жалпы. Құлаққаптың негізі зияны бар адамға деген. Құлаққа өте қатты әсер етеді. Құлақтың есту қабілетін нашарлатады. Өзімде ондай қатты әуес болмауға тырысамын. Жастарға айтатын кеңесім сол құлаққаптан көп әуестенбеуге болады. Құлаққа зияны өте көп. Әлемде құлаққаптың мыңнан астам түрі белгілі. Денсаулық жағдайын ойлап, оны қолдануға мүлде шектеу қоймағанмен режимді сақтау маңызды. Түрлі ақпарат көздеріне сүйенсек, ең алғаш құлаққап 1958 жылы жарыққа шығыпты. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.